эфирде толық құраммен қатысып отырмыз деп айта алмаймын, бірақ дегенмен эфир қызық болмайды деген сөз емес. Солай ғой, е? Ия, кейбір қатысушыларымыз кәдімгі ауырын қырап қалды, күн суық, жылы киініп жүріңіздер. Енді келе алмаған қатысушыларымызға тезірек сауығып кетіңдер деп тілейміз. Көрдік, мысалы, Құндыз қазір 39 болып кәдімгідей температура болып жатыр, сондықтан емдел деп шештік. Әсем тура сондай жағдайда. Мадина ауырып қалған жоқ, Мадинаның отбасына қайғырып көңіл айтамыз, өйткені жеңгесінен айырылды деп естіп жатырмыз. Жалпы осы 2023 жыл әсіресе қаңтар қиын басталды, я кәдімгідей бір көңіл айтулар жиі болып кетті, бірақ енді жалғасы тәуірлеу болсын деп тілейміз. Және бүгінгі эфирді бастайық. Кеше эфирден рұқсатсыз жылап шығып кеткен Шынар бар. Бүгін көңіл күйі қалай екен? Амансың ба? Я кеше кішкене көңіл күйім түсіп, көңіл күйім ғана емес, давлениемді түсіп кетті. Солай ма? Я давлением мен негізі төмен, сонымен басым айналып сыртқа қарай шығып кеткен болатын. Көз жасымды, слабостьтің көрсетіп, мынақта талып жатқым келмеді. Сол үшін шығып. Бірақ мына жақта шыққан кезде кәдімгідей даусы естілді, я жылап жатқан. Тіпті Жаннұр деген ойбай өтірік жыламасын, ана жерде эфирдің сыртына шығып алып мен естіп жатырмын жылап жатқанын. Иә, мен айтқым келеді, кішкене оқ. Негізі басқаша тиісуші едіңдер ғой, эфир ішінде жылама сен, сыртта жыламайсың деп. Жоқ. Ошол Жаннұр басқаша тиісті. Эфир сыртында неге жылайды, ішінде неге жыламайды? Жоқ, енді қараңызшы, актрисалық қабілетін кішкене іске қосып, жаңағы эфирден шығып кетіп, өзін жертва қылып, мына жерде көрсетіп, мына жерде өзін жақсы, мен жылаған жоқпын, мен жаман болып көрініп қаламын да, сол үшін олай жыламасын деп айтып жатырмын да. Не әдет сендер эфирден шығып кетіп, сыртта айқайлап дауыстарын? Эфирде жыламаса да дауысын шығарып тұрып жылады ғой, дауысын шығармай жыласа да, дауысын шығармай жыласа да болатын еді, бірақ специально естіртіп бізге солай жылатын. Сонда сен қалай елестетесің, жаңағы есіктің қасына келіп деп тұрды дейсің ба? Вот ана жерде, мына жерге барған кезде бізге естіледі ғой. Қалай қалай апай, көрсеңізші бізді. Мынандай кішкентай шелден ше. Ана есіктің түбіне келген кезде жылап жіберді да ол, ана жақта жыласа, ар жақта жыласа естілмейді ғой. Дәл мына жерден өтіп бара жатқанда жылады дейсің. Сол жерде естілді ғой енді барлығы, осының айналасында. Мына жерде жыласа естілмейді, шеке, мына жерде жыласа естіледі. Жоқ, алыс жыласа естілмейді. Микрофон жақынырақ дейсің ба? Алыс жыласа естілмейді. Енді көрсеткің келмеді, көз жасымды дейді ғой, бірақ даусыңды естірттің ғой. Енді мен ол жерде давление түскен адамның аяқ қолы істемей қалады, мен аяқ қолым істемей, мен көтеріп алып кеткен болады мына жаққа келгенде. Болды, сен актриса деп ойлайсың ба, актриса деп ойлайсың ба, ол өзіңнің. Мұнда кез келген пікірталаста жандандай осындай ұрыс болған кезде каждый раз сөйтіп соны сылтаурата бересің ба, жаңағы давлением дейсің. Жоқ, сылтаурата каждый раз солай, давлениең солай түсе бере ма? Сонда дәулетке болғанда Шынарға болмай ма? Енді Дәулеттің ол жыламайды ғой, ол күледі ғой. Иә, ол күледі ғой. Енді теңесу керек қой, кеше менің қысымым жоғары болды, ондікі төмен болды. Сіз айқайлап жылаған жоқсыз. Шынар жылайды. Сіз айқайлап жылаған жоқсыз. Сен естіген жоқсың оны. Енді сен басқасын. Ол естіртпей жылау керек. Естіртпей жылау керек. Шах мырза, кешегі үшін кешірім сұраймын, шығып кеткеніме. Шынымен денсаулығыма байланысты. Иә, айтпақшы, соны ескертуге ұмытып кетіппін де, жаңа қатысушы ғой. Рұқсатсыз қанша жерден жылағың келмесе де, жаңағы қысымың түсіп кетсе де, рұқсатсыз студиядан шығуға болмайды. Шынарға Шынарға айтқым келеді де, жаңағы сөз көтере алмайсың. Ой, тұра тұр деп. Шығуға болмайды рұқсатсыз, өйткені мына жерде белгілі бір тәртіп болу керек. Не дейсің? Шынарға айтқым келеді де, мына жерде сөз көтере алмайтын болсаң, Нұрлан сияқты көрермен болып отырмайсың ба? Ох, не дейді, не дейді, не дейді. Бұл сөздің астары бар, бірақ тұра тұрыңыз. Әуелі танысып алайық. Шымылдық жабылсын. Иә, кімге келді үміткер, қатысушылар, кімге келді үміткер? Қыз балаға микрофонға айтсаң. Бұзылы, ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Бүгін қыз балаға келген сияқты, енді неше күннен бері олға келіп кетті ғой. Қай қыз баласына, қай? Ақнұрға келді деп ойлаймын, сосын Жаңылханға. Жаңылға. Негізі біздің біз жақтан Кенже мен Еркебұланға келген сияқты. Мен әлі де балет етіп отырмын. Біз жақтан Еркебұлан, біз жақтан емес қой. Жоқ, біз жақтан Кенже, арғы тараптан Еркебұлан. Арғы тараптан Еркебұлан бүгін ерекше киініп алған. Стилін қара. Жалпы негізі өзіңе жарасады екен. Үнемі классикалық үлгіде жүреді де, жаңағы классикалық кеш ол. Бірақ ошол кәдімгі спортшы болып отыр. Еркебұлан үміткер қабылдай ма, оны экраннан қарайық.
Мен Ақнұр, Қызылорда қаласынан келдім. Мен шыншыл, ақ көңіл, ақылды қызбын. Ақнұр, қошеметтерің, қаттыра. Енді үміткерін көп күтті, үміткерін көп күтті. Отыр жайғас, Айбек шылығын қайдарып берген ғой деймін, соған қарағанда. Не дейді Шынар, не дейді? На жақта алдында мен келгенде осы жаққа үміткер келген болатын. Екінші күні Айбек отты, Айбекке келді. Үшінші күні енді Ақнұрға келіп отыр. Мына орындықтың негізі шындай қасиеті бар деп ойлаймын, шынымен де бір. Жандыр бар жүгір. Бар жүгір отырып кел. Болады, болады, бар жүгір. Жүгір тез, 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 тез. Только, только, только мына жақта ұрысып қырылуға болмайды. Енді комбо болсын, Айбек анашылығыңды да сыйла. Айбек, Айбек мына жерде не дедің жаңа? Шәке, бекер отырды Шәке. Қырылуға болмайды дейді да, бірақ кеше жаны, Шынардың айтқан сөзіне жанын кіріп, раунд деп айқайлап отқан сен емес пе? Шақ мырза, бекер отырыңыз деген. Атыңда отырып ұрыссам ғой. Өйткені ар жерде Шынар мен Жанылхан бар, екі жақтан талап жеп қояды ау, сол үшін келесің ау, басың салады. Бірақ өсен барда елінде отыру керек деп отыр ғой. Ай, білмеймін қазір. Жандырға мен тұрғанда ешкім тұрмайды. Жандыр, мен саған көмекте салмайын, мен ренжіме осы жерде. Ақнұрға сөз береке. Менде жаман андай болып тұр. Мына жаққа шыққаннан кейін ертіс үміткерім Жандыр таңдап кетпей ме екен? Ықтималдығы жоғары. Ықтималдығы жоғары. Себеп сен менің орныма отырдың ғой. Жоқ, мен Жандыр менің орныма отыр. Үміткер келіп, Жандырды таңдаймын десе қате ғой, иә? Мәссаған. Сондай болса. Сол хотя бы мен үміткермен кеткеннен кейін барып отырмайсың ба, Жандыр? Бірақ енді ондай жағдай болмады ғой сенің тағдырыңда әлі. Мүмкін сен. Ақнұр, уайымдама, сен үміткеріңе көз салмаймын. Деп айтады, бірақ қазір кім біледі, кім біледі. Жоқ, уайымдама, Ақнұр, бүгін әдемі болсың, сен сөзсіз таңдайды. Бүгін керемет әдемі болды. Сен дайынсың ба жалпы үміткер қабылдауға? Ұмытпаған жоқсың ба, қалай болатынын? Жоқ, жоқ, ұмытқан жоқпын. Сұрақ қойылу керек, жаңағы жан дүниесін ортаға шығаруға тырысу керек. Ол сені сырт келбетіңе бола таңдап келген шығар деп ойлаймын енді. Әлде кәдімгі зерек бір үміткер келіп, жаңағы экран артынан сенің жан дүниеңді де таныды ма, кім біледі? Қандай жігіт күтесің өзің жалпы? Мен ба? Жоқ, Жаннұр. Шақ мырза, енді келген үміткерді мен қабылдаймын. Қазір осындай болсын, мұндай болсын десем, ұят болып қалады да. Ұят емес, сен өзіңнің елестеткен қандай жігіт күтесің? Талабымдағы сабырлы. Талап емес енді, мысалы, мынандай болса шіркін деген сияқты. Былай визуально елестеткенде бойы ұзын, сабырлы, көп сөйлемейтін ер азамат болса жақсы болатын еді. Онда өзің сөйлетесің, е? Өзім сөйлесемін. Үміткерді тезірек шақырайық, ортаға Ақнұр ұзақ күтті. Келіңіз. Рахмет, Батыр, тілегенің алдынан іздемей-ақ табылар дейді. Шынымен де бойы ұзын, сабырлы ма жоқ па, қазір өзің тексеріп көр енді. Сәлем. Саламатсыз ба? Менің есім Ақнұр, сенің есімің? Есім Әділжан болады. Әділжан? Әділжан. Әділжан, так. Әділжан. Әділжан, Әділжан. Иә, қай жақтан боласыз? Мен Алматы облысынан. Қарасай ауданы 19-шы километр деген жер бар. Ой, қандай керемет. Иә, сетсе ойын жоқ. Менің қайқырымды таңдап келдіңіз, Әлжан. Енді мен сені бір өтірік айтпасам бір 2-3 күн былай қарадым. Былай көңілді сияқтысың ғой, өнерге де жақын сияқтысың. Өз басым өнерге жақын негізі. Ән айтасың ғой да? Ән айтам, гитара тартам. Ой, Жанұрдың өнерге, ай Жанұр деп, төй, қойшай. Ақнұрдың өнерге жақындығы ерекше бар ғой, ән салғанда қандай. Мен кейде бар ғой караокеде ән айтып отырғанда, әуелгі баста кәдімгі мынау жаңағы фонограмма ма, бұл Ақнұрдың дауысы болуы мүмкін емес деп ойлаған. Мен Шақ мырза Ақнұрдың фанаты боламын, негізі караоке барған кезде кісіде күшті. Бір әудеп жіберші, көрсетші дауысыңды. Акапелла. Жасылды бере сал, ей өзің біл. Ауыстырсаңшы, ана микрофонды қайтар. Жиен ағам ғой мен, Нұрлан. Нағашы, маған жиен болсын. Жоқ, ол енді бірінші маусымнан бері жаңағы отырып-отырып үйреніп алған ғой жасыл микрофонға. Жасыл микрофонға ғана ән айтып отыр. Жаңа айтып отыр. Снова көрю одна. Караокеде сон күшті айтады. Жоқ, соны харизма деп әдемі қызды ұрсашы кәдімгідей, әдемі қыз. Маған арнап бірдеңе айтсын.
Ах, көйлек қызыл беш бет ай. Давайте. 1 2 3. Ах, көйлек қызыл беш бет ай. Әдем ай қызыдай. Деген мен әл ешкімгей әдем ау адара туған ай сәулелі алтын айымсың бақтым сенсің барымсың дариға ай мынау жалғанда таңдап бір сүйген жарымсың. Әділжан, қалай дауысы қыздың? Күшті. Дауысы күшті ма? Дауыс керемет. Ертең енді үлкен сахналарға шығам. Мен осы өнерімді елге қайтаруым керек деп жатса қарсы болмайсың ба? Жоқ, мен өзімде де сондай негізі ой бар. Мен өзім осы өлең жазып не сондай қызығам. А, сен ақынсың яғни? Ақын болғанда, жоқ, ақын емеспін, былай айтам өлең. Ұнайды да өлең айтқан. Караоке болсын, не болсын. Ән айтасыз ба, өлең оқисыз ба? Екеуін ажыратып алайықшы. Өлең айтам. Өлең айтам деген? Ән айтам, гитарамен. А, гитарамен ән айтасыз. Әдебе? Иә. Кешегі негізі жігіт гитара тартатын жігіттердің есігін ашқан сияқты да? Иә. Солай болған сияқты. Әділжан? Иә, естіп тұрмын. Сіз қай жақты бітірдіңіз? Мен негізі орта білім бітіргем, жоғары оқу орнын бітірген жоқпын. Мамандығыңыз? Мамандығым повар. Ол керемет. Тамақтың түр-түрін жасайтын болып тұр ғой сонда жігіт. Мамандық қандай деді? Повар екен. А, аспаз, келесің. Аспаз, иә. Иә. Бірақ дегенмен енді үйде аспаз дегеннен кейін ертең Ақнұр ойбай үйде тамақты өзің жаса дегенге қарсы шығарсыз, иә? А, енді мен оқу бітіргелі шынымды айтсам бір ақ жыл істеген шығармын аспазшы, одан кейін мен басқа мамандықпен айналысып кеттім. Мысалға болашақта Әділжан, если енді екеуміз жұп дегенде қалай үйле тұрмысқа шығып жатсам сізге, мысалға бір қиын мәселелер болып қалған жағдайда өзіңіз тамақ істей бересіз ба үйде? Мысалға мен қолым босамай мүмкін ауырып қалған жағдайда. Енді бір қатты бос емес болып бір үлгере алмай жатсаң, неге жасамасқа болады жасауға? Ол жақсы, иә. Басқа бір мысалы 8 март мерекесінде кәдімгідей бір еркелетіп, немесе бір табиғатқа серуендеуге шыққан кезде көбінесе ер азаматтар жасайды ғой, тағамды. Ондайға қарсы емессіз бе? Жоқ, әлде жоқ, ер азамат ас үйге жақындамау керек дейсіз. Жоқ, енді ондайға қарсы емеспін. Қарның ашса жасап жейсің ғой. Дұрыс. Ондайға қарсы емес. Мына жерде Нұрлан қазір оянбады. Иә, жалғастыра берейік. Иә, сосын мен айтайын дегенім. Сіз енді эфирді көріп жүрсіз ғой, иә? Мені бақыладыңыз ба? Эфирде сөйлегендерімді андасында ұрысып кетемші. Жоқ, көбісі ұрысқақ деп атады енді. Иә, ата-анаңыз қарсы болмады ма? Білемін, маған келгенде. Жоқ, ешкім қарсы емес, өз еркіммен келіп отырмын. Сіз қалай қарайсыз, мысалға халық айтса қалып айтпайды ғой, маған айтады көбісі бір 5 баласы бар, бір өмір көріп тұрған қыздар сияқты сөйлейсің депші. Сіз оған қалай қарайсыз, ой өрісіңіз қалай? Слишком ақылгөйсің деп айтады маған. Ол жерде мақтауға керемет мүмкіндік беріп отыр саған Ақнұр, иә. Енді әркімнің ойы әрқалай ғой, 100 түрлі адам болса 100 түрлі ой айтады, ол ешкім кемшіліксіз ешкім жоқ қой. Енді білмеймін, мен ойымша ондай жоқ сияқты. Түү, рахмет. Әділжан, сіз қызғаншақсыз ба? Ау? Қызғаншақсыз ба? Енді қатты қызғанамын деп айта алмаймын, орнымен. Орнымен, сіз үшін орна деген қандай сөз? Ау? Қандай жерлерде қызғанасыз сонда, орна деген қалай? Орны қайда? Енді неше түрлі жағдай болады ғой, мысалға ешкім маңдайында жігіті бар, күйеуі бар деп жазылып тұрмайды ғой. Иә. Енді біреу жазып қойса, не үшін жазды деп өйтіп. Мысалы мынандай ғой, жарайды, алысқа бармай ақ қояйық. Ақнұр қатысушылармен мысалы жиі қыдырады. Солардың ішінде білмеймін, мысалы Нұрболмен бір кешкі ас ішіп отырса, сіз оған қызғанасыз ба? Жоқ, енді араласып келе жатқан достары болса, группаластары деген болады. Бірақ Нұрбол бір жағынан араласып келе жатқан досы, группаласы сияқты бір маусымның қатысушысы, бірақ екеуі танысып кәдімгі қыз жігіт болуға тырысқан, мысалы. Енді бұйырғаны ғой, енді кімге қалай. Жоқ, бұйырғаны түсінікті ғой, бірақ сіз қызғанасыз ба, жоқ па? Енді былай қатты жақындасып не болып отырса, енді қызғаныш махаббат болмайды ғой. Әрине қызғанасың ондайдан. Қызғанамын дейді ондайдан. Қызғанамын дейді ақын. Қызғандырмауға тырысамын ғой, өзіңізге сенімді болыңыз бастысы.
Енді қыз бала қызғандыруға повод бермесе қызғанбаймыз ғой. Бірақ Ақнұр менің ойымша махаббатқа келгенде адал сияқты білмеймін. Бірақ саған материалдық жағдай маңызды еді ғой, иә? Иә, қай жерде жұмыс жасайсыз? Жұмыс жасағанда мен негізі ағам бастаған, отбасымызбен бастаған бір жеке былай кәсіп дейді ме, жеке бизнес дейді ғой, кішігірім. Қай бағытта, қай бағытта ол бизнестеріңіз? Косметика. Косметика сатасыздар? Корейский косметикамен айналысамын. Оңтүстік Корея мемлекетінен жаңағы косметикалық құрал жабдықтарды сатады екен, иә? Бірақ енді саған маңызды сол емес қой, саған қанша табатының маңызды. Маған маңызды дегенде, дәл қазіргі уақытта сіз дайынсыз ғой үйленуге, мысалға бір жыл, екі жыл деп мысалға Нұрланның үміткері бар да, ол айтып отыр. Екі жыл мені күтесің деген сияқты. Ал сіз қалай қарайсыз оған? Мысалға мені күту керек, мен әлі дайын емеспін үйленуге деген ой жоқ па сізде? Кешірсіз, қайталап жүрсіз бе есімді? Жоқ, үйленуге негізі дайын болып келіп тұрсыз ба дегенім ғой. Ертең отбасылық өмірге. Қанша уақыт дайын боласыз? Танысып, білісіп енді бір-біріміздің адамымыз екенін сезініп жатсақ, онда әрине дайын. Жоқ, ол осы бір жыл ішінде ме, жоқ әлде адамды тану үшін бір-екі жылға жет дейсің бе? Енді бір-екі жыл демеймін, бір жылға жетпей. Бір жылға жетпей үйленуге болады дейсің, иә? Оның үстіне, мысалы, Ақнұрдың сұрап отырғаны материалдық дайындығың деп ойлап отырмын. Мысалы, өзіңнің бір бөлмең болса да, жеке шаңырағың бар ма, көлігің бар ма, отбасын асырай алатын жағдайың бар ма, жалақың бар ма, соны көтеретін деген сияқты сұрақты өзінше болып қысылып, үй алып сұрай алмай отыр. Соны неге солай сұрай алмайсың? Жоқ. Енді бастағаныма өтірік айтпасам бір 3-4 ай болып қалды. Енді былай неге кіріп келе жатырмын да? Табыс көзін енді көріп жатырмын. Отбасым, үйім бәрі бар. Үйде 4 баламыз, ағам бар, өзім, інім, и қарындасым бар. Бәріміз бір үйде тұрамыз, ағам үйленген. Бір шаңырақта тұрамыз бәріміз. Яғни болашақта да бір шаңырақта тұрасыздар. Иә. Ата енемен ғана емес, сонымен қатар іні қарындастармен бірге. Сіз негізі жеке тұрғыңыз келмейді, отбасымен бірге тұру керек пе? Енді келін түскен жағдайда өзім негізі бөлек былай шығуға ондай қатты нем жоқ, бірге тұрғым келеді да. Негізі я манағы сұрағым келгені былай ғой, жеткізе қойыншы соны. Сіз өзіңіз ақшаны өзіңіз табасыз ба, әлде ата-анаңыз арқылы табасыз ба дегенім ғой. Мысалға көп адамдар бар, ата-анасының арқасында жүретін ше. Жоқ, өзім табам. Ол жақсы, негізі ол еңбекқор болған дұрыс қой, ер азамат. Ол дұрыс қой, бірақ сен мысалы бірден көп жаңағы отбасылар мүшелері өте көп отбасыға келуге келдік міндет атқаруға дайынсың ба? Өйткені мысалы қара, ата-анасы бар, жаңағы ағасы бар, абысын деп жатыр мына жерде, иә? Абысының болады. Содан кейін жаңағы бір інісі, қайнының, бір жаңағы қайынсіңілің, күйеуің, оның өзі жаңағы 19-шы километр жерде. Ол жерде сет ұстамайды. Дайынсың ғой? Негізі әрине жоқ, дайынмын, бірақ бір менде болашақ енем мені маған үйретсе болды. Мысалға тамақты қалай қамыр илеу деген сияқты. Сен оны білмейсің ба не? Мен ұят болды, бірақ қамыр илей алмайсың ба? Жоқ. Мен кішкентайымнан Шахмырзандай өскенмін ғой. Активистка болып ше, мен всегда өлең айтып жүретінмін. Үйді мамам өзі айтатын. Тамақты өзім істеймін, ертең үйленгенде өзің ақ істейсің дейді да. Сөйтіп мені үйретті да, кішкентайынан. Ақнұр, сен тұрмысқа шықпай тұрып қазір дайын болу керексің, мына жерге дайын болып келіп отырсың. Тамақ істеу білу керексің, қамыр жайып білу керексің. Ертең тұрмысқа шыққаннан кейін қонақ күтесің. Бағана әңгімең де ұнамай отыр да маған. Ер адамның типі аспас тамақты істегені маған мысалы ондай ұнамайды. Онда не үшін үйленемін? Ол сенің міндетің, үйде тамақ істеу, бала қарау, ол сенің міндетің болып табылады. Сен істемеймін деп жатсың қазір ер адамды. Жоқ, кенже, кешіріңіз, кенже, сіз әлі 4-ші маусымда қалып қойдыңыз ау деймін, иә? Негізі интернет желісі аман болсын, видео бар, қарап жасайсың, адам аш қалмас үшін любой нәрсе істейді. Жоқ, бірақ ертең мысалы енең айтады ғой, ойбай, мына қыздың шешесі бар ма, өзі не үйреткен мынаған деп. Бірақ мен білесіз ба, жоқ, Шахмырза, мен енеме более жақын болу үшін білмей барған дұрыс сияқты. Мысалға ол кісіге қамырды былайына илеген дұрыс, қамырды былайына жайған дұрыс болады да, ал мен өз бетімше кухняға барып мен барамын десем, ол болашақ енеме де жақпайды. Дейді, дейді, дейді. Мына жерде, иә, қуатты көп күттірмекші. Гитарамыз дайын екен. Мен былай ойлап отырмын, Ақнұр. Маған микрофоныңды бере тұршы. Мынау гитараның дауысын алады деп ойлаймын. Мен сізге көмектесейін. Қазір шымылдық ашыла ма, жоқ па, бұл сіздің әніңізге байланысты болсын. Егер ән ұнаса, шымылдық ашылсын деп айғайлайсың, жарай ма? Ал, кеттік. Жан жүредім,
Soğatın ağır jüregim Kimendi meni jetkizedi dep Armandarıma ümitte bayağı Tausuluğa da tayadı Bağıttan küder özüp jürgende Taptım al seni Şüregimden eme Özünsiz müldem Jaralı jan edim Taptım al seni Oh, şüregimden eme Özünsiz müldem Jaralı jan edim Taptım al seni Шымылдық ашылды. Жарайсыз дегім келеді. Енді бұл жері бұл шымылдықтың ашылуы ерекше болды. Өйткені ақнар өзі таңдады. Яғни ән ұнаса ашасың, ұнамаса ашпайсың деген едім. Демек күнады е саған әні? Ал. Я таз күшті айттыңыз, маған өте қатты ұнады. Толқып тұрмын. Ямочкаңыз күшті екен. Рахмет. Ямочка бар ма сенде? Рахмет үлкен. Таптымау деген ең керемет ән ғой. Ұнайды. Махаббаттың символы сияқты. Таптымау ән. Е, мен сізге ұнайтын білгем. Үйде! Рахмет үлкен. Отырайық па? Я не қып тұрсыңдар, түсінбедім. Екеуіміз бір-бірімізге қарап тұрып қой. Екеуі бір-біріне қатты ұқсайтын сияқты бір жұп болса керемет жұп шығады. Жоқ, ойын болған еді. Қоса берейін ба? Ақнұр енді жаңа айтып отырсың ғой. Қамыр еле алмайым, сұрақты үйреніп алам деген сияқты. Бұл ересетем да мен өзің талаптарың барда енді жаңағы жұмыс мәселесі болсын, мамандығын сұрап алсын, үйі болсын, анау болсын, мынау болсын дейсің да, бірақ өзің кішкене бір соответствовать етпей жатырмын деп ойламайсың ба? Өйткені бір құры сен тірі жан, тело болып барасың да, тек жаны бар, тело болып барасың. Яғни сен айтасың ғой, яғни саған жағдайы да керек, үйі де керек, басқасы да керек. Бірақ сен келін болып қандай өзің бір жарып тұрған жоқсың ғой, яғни Жарай, жағдайды жасады, бірақ сен не бере аласың ол жігітке, ол жігіттің отбасына деген сияқты ашы-ашы сұрақтар кетіп бара жатыр. Нұрлан бүгін үнсіз бағдарлама. Онда Ақтұрдың берер жауабы бар сияқты жарнамадан кейін. Осы айлап жылдап күткен кәдімгі үміткері келген кезде бір билей алмадыңдар ма, Ақнұр? Неге қолдау жоқ Ақнұрға? Шәкен! Жаңа тарапқа бітпейсіз ба, жаңа тарапқа? А? Иә. Өздерінің тараптастарың ғой, а? Жағылған. Бір сөзбен айтқанда Ақнұрға үміткері келді. Үміткері келген күнде де не дейді? Мен сізге ұнайтынымды білгем дейді Әділжан. Өздесемді жігіт? Иә. Сырт келбеті жайлы. Қазір енді жан дүниесі жайлы ештеңе айта алмайсың ғой, түсінемін. Бірақ сырт келбеті сенің елестеткен жарыңа келе ме? Иә, келеді. Я келет. Бойы ұзын, жоқ, бойы ұзындығы, өзі сенімділігі. Аха. Прям взглядпен нормал, жақсы. Нормал. Талғамын оққан кезде нақты бой жайы жазылған. Жас мәселесі жазылмапты. Соған қарамастан келдім. Егер жас мәселесі жазылса, может, келмес пе едім. Ол жерде определённо нанчадан нанчаға деген болған жоқ. А жасыңыз қаншада? Жасым 22-де. 22-де. Сен 23-ші. Ой, мен не істеймін? Үш айға арамыз. Шағай ма? Мен саған бақандай үш ай аралары. Енді бұл жалпы болды ғой. Тоқтатсаңдар. Жақ мырза 13 жасында жақсы ғой жұрттарды. Не дейді, Жандыр? Жандыр дедіңіз? Ақнұр жасқа қарайтын болса мен қарамаймын жасқа. Сен қарайтын едің ғой. Бүгін қарамай қояйыншы. Қара, Ақнұр не істеп жатыр мына жерде? Уже подкаст кетіп отыр. Кетті бірден, иә. Сізге бірінші подкаст жасайтыныңыз ұнай ма? Ау. Өз-өзін деп сізге типа подкаст жасайтын қыздар ұнай ма бірінші? Бірінші қырындайтын қыздар. Енді жанр сияқты. Білмеймін ғой. Мен қырындап жатқан жоқпын, Ақнұр. Егер сен жоқ, комплимент айтып жатқан болсаң, таныстықты тоқтататын болсаң, мен қарамаймын деп айт. Намек жатыр. Ерке Есмаханға ұқсамайды. Сол енді қырындау деген. Білмеймін, короче. Бүгін жасқа қарамаймын, короче. Бүгін жасқа қарамайды екен. Сонымен ұнай ма сізге алғашқы жаңағы ойын білдірген қыздар? Енді мен өзім танысқанын айтта барып.
Солай ма? Е, сондықтан Ақнұрым қымбат дейсің ғой. Дұрыс, дұрыс. Ал жарайды енді Ақнұрдың тілі байланып отыр ма, сұрағы жоқ па? Данияр сұрақ қойды. Данияр сұрақ қойып отыр деді дейді. Мен жаңа сол сұрағым сол ғой, білесің ғой? А, иә, есімде. Сен жалпы өзің тұрасың ба ондай жігітті? Кәдімгідей, сондай жігітке бергісізсің бе? Ол сенің жағдайыңды жасайды, үйіңді алып береді, жаңағы қамтамасыз етеді, жалақысы жақсы болады. Ал сен жай ғана келдің, яғни. Міне, мен Ақнұрмын, мені осындай қып жақсы көріңдер дейсің. Бірақ Шах мырза, әйелдің мойнында көп нәрсе жатыр ғой. Оны бірі білсе, бірі білмей, тамақ істегенде ол проблема емес деп ойлаймын. Адам уже сен уже келін болдың ба, сен любой нәрсеге дайын боласың. Қыз бола болып жаратылғаннан кейінше, сен ертең болашақ балаларыңды тәрбиелейсің. Бірақ әйел баласының мойнына артқан жүктердің көбісі үй шаруашылығына байланысты ғой, мысалы. Тамақ жасау, үйді жақсы күту, отбасында жақсы қарым-қатынас орнату, сыйласу, сол үш сыйласу үшін жаңағы дәстүрлі жөн-жоралғыларымызды сақтау, сәлем салу, орамал тағу деген сияқты. Ал былай ойбай әйел өз басы жеке бір үй соқсын, жаңағы кереген әктесін деген сияқты дүние нелер жоқ қой негізі міндеттердің ішінде. Бірақ сен солардың бәрін жасай алмаймын дейсің. Негізі Шахмырза, мен андаймын, ер азаматты көтеретін қыздардың қатарынан. Қалай көтересің соны айтып? Шахмырза, бұл жерде жай қыздар. Көтересің өзің бәрін болсын деп отырсың. Айтайыншы, қыздар не істей аласыңдар, сендер тамақ істей алмасаңдар, үй шаруасын істей алмасаң. Қыздардың өздері жаңа ерлік қой, өзінің тума туысқандарын, өзінің жұрттарын тастап, басқа біреудің үйіне барып, сол жаққа барудың өзі бір ерлік деп ойлаймын негізінде. Оны неге бағаламайсыңдар? Жоқ, енді ол табиғаттың заңдылығы ғой. Ол өмір уақи отырып қалмай үйіне жатпайды, ол амал жоқ кетеді бір күні. Отызға келгесін ол өзі ақ барады. Мысалы, кейбір нәрселерде күйеу жігіттер өздері келіп тұрып жатады ғой жаңағы. Сондай тоже сондай болады ғой негізінде. Жоқ, басқа сұрақ болады негізінде. Болса енді болатын шығар енді, бірақ оның не қатысы бар? Бірақ жаңа шаруаға істей алмадың, не істей алмадың деген ол мәселе емес. Бірақ сонда елестетші, мысалы келді Әділжан жұмыстан шаршап, қарны аш, әй жаным сол бір шай ішейік деген кезде ақ көйлек деп шықпайтын шығар енді. Мен саған тамақ емес ән дайындадым деп. Қыз болғасын. Мен ойлаймын, қыз болғасын кез келген нәрсе қолынан келеді қыз баласы. Жоқ, қысқаша айтқан кезде менің ойым жалпы қыздар қыздардың әңгімесін тыңдай отыра, бірақ өздері соған сай болмағандықтан дайын асыққа тық қасық деген сияқты ғой мен қазақша айтқанда. Данияр, олай ойлама. Жоқ, сен енді өзің әңгімең сол ғой, мен білмеймін деп отырсың. Жоқ, маған беріңдерші. Данияр, енді кім тазалап отырады? Жоқ, жалпы да мен тазалау керек деп отырсың. Жоқ, Данияр біліп келгеннен көріп білмегеннен. Енді бұл үшін болды, мысалы пәтер алады шығар енді. Аламын, машина аламын дейді да. Сендер бірақ айтқан кезде осы болсын, бір бөлмелі пәтер болсын, анау болсын деп талап етесіңдер, бәлкім Құдай қаласа алады. Тоқтай тұр онда. Сондай әңгіме болады. Сен, Данияр, жағдайың барлығы жасалынған, машинаң бар, үйің бар, болды. Все, тек қана әйел алу керек болса, сонда әйелге робот әйел сен қалап тұрасың ғой сонда. Ол да маған жаңағы қалай еді, маған да лайықты болсын деп ше. Мынандай нені естіп едің? Сендердің ойларың арам кішкене бар ғой. Арам емес, қыз бен жігіт, мынандай ғой, қыз бен жігіт, мынандай бір история болғанда, қыз бен жігіт имамның алдында отырған кезде некелесіп, өзі махыр сұраған ғой. Мына жерде қарғыс күйеу болу керек. Иә, махырға. Махырға не сұрайсың деген кезде ана қыз бір қымбат көлікті сұраған екен. Ана жігіт жарайды деп алып беріп, бірақ ажырасқан екен. Ол көлікті мен саған былай қалып беретін едім ғой, неге сен қазірден бастап дүние сұрап жатсың деген сияқты ше. Сонда да сендердікі бірден бәрін. Бірақ бұған келіспеймін, махырға дүние сұрау керек қой. Жоқ, енді махырдың мәні сол ғой. Махырдың мәні ақырындап бұрмалап алып кетеді осы махыр деген ұғымды. Махыр деген егер күйеуі анау мынау болып өмірден өтіп бара жатса, үш жыл әйелді қамтамасыз ететін сатса бір дүние болу керек. Бірақ ол қыз білді ғой оның жағдайын, и так былай да былай алып беретінін ше. Ол жерде просто андай қыздың ашық наглым образым сұрағанда сондайға мен өзім жыным келеді да просто. Ал ол неге ондай қызды таңдайды деген сияқты? Иә, вот айтады. Аңызға да жатпайды ғой мынау. Мен Данияр, сенің пікіріңе негізі келісемін, қызанда болу керек деген сияқты. Бірақ барлығын сен дүниеге әкеп тіреп жатсың да, менің машинам бар, көлігім бар, мен оған А деген алып беремін деген сияқты. Сен маған не бересің деп айтып отырсың, иә? Оның образованиесі болсын, ақшасы болсын ба деген сияқты алып келіп тұрсың сен. Сен менен машина сұрау үшін сен де маған бір нәрсе бер деген сияқты. Бірақ ең басты нәрсе білесің ба сен? Ақшаң болсын, машинада отыр, машинаң білмеймін мен, барлығы бар, бірақ сене деген болады. Әйел адам бере алмайтын материалдық нәрселер болады. Сен әйел адамнан сен материалдық нәрсе сұрамайсың. Үйдегі береке болады ғой, үйдегі шамның отын жағатын. Сондай нәрселерді сен әйелден аласың. Сен материалдық немесе басқа нәрсе сұрама. Жоқ, мен өзім жаңағы одан требовать етпеуші едім. Просто мен өзім солай наглым образым ұялмай бүйтіп сұрап, бірақ өзімде ештеңе жоқ, мен білмеймін дегендерге мен таңғаламын да просто. Қарашы, мысалы Данияр айтып отыр, махыр деген егер күйеуі
Белгісіз жағдайда, дәл осы сәтте мысалы, болды, о дүниелік болып кетті. Әйелі қалды бала шағасымен бірге. Демек сол мүлікті сатқан кезде 3 жыл бойы соларды қамтамасыз ететін бір мүлік болу керек. Көлік ондай мүлікке жата ма? Жатады. Жоқ, ол история негізі болғанда мен соны келтіріп жатырмын да, просто просто андай өзінің былай айтқан кезде меркантильностьін көрсеткеннен кейін ана жігіттің соған жыны кеп. Мен керісінше бар ғой мысалы, махрге не сұрайсыз деген кезде, білмеймін бір балмұздақ дейтін қыздарды түсінбеймін. Өйткені яғни оның бір мәні бар ғой, мағынасы бар ғой. Яғни махр деген дүниенің бір мағынасы бар. Ол жерде сыпайы түрде айту керек та, ну қолынан келгенше деген сияқты, қалай өз ниетіне байланысты деген сияқты келтіреді. Сол кезде адам шын жүректен береді та. Сен елестетші мысалы, сен банкке несие алуға бардың. Банкалар айтады, сіз мысалы осы несиені алу үшін қандай мүлігіңізді кепілдік ретінде қоясыз деген кезде, енді жағдайға байланысты бір балмұздақ деп тұрмайсың ғой жерде. Махр деген тура сол ғой. Шақмырза бұл жерде Данияр махр деген айтқысы келгені жалпы былай ғой. Қыз бала просто көп нәрсені сұраса қаласа да, бірақ ер балаға, ер жігітіне жана болашақ азаматына қатты бір ауыртпашылық салмайын деп бір сондай нәрсе салса да, сондай нәрсе айтса да болар еді ғой деген ғой енді. Бірақ ол қамтамасыз ету керек қой ер азамат болмаған. Ол ер азамат махрға не сұрайсың деген сұраққа жауабыңды қазірден бастап дайындашы, не сұрайтын едің? Машина маркасын айтуға бола ма? Жоқ, көлік десең жетеді. Қымбат көлік? Иә. X6. Мәссаған. Жоқ, бұйырғаны болады. Ол мүмкін біз ажырасып. Жаңағы сенің талап етіп отырған көлігің жаңасы, жаңа үлгісі ғана ма, жоқ әлде? Жаңа үлгісі ғана болу керек. Салоннан алынған. Күшті, иә. Тұратын көлік. Мен іле алмайды да, бірақ Мазерати сұрайды. Жоқ, көрдің ба, сонда сен бұлай айтып отырсың. 70 миллионның көлігін сұрайсың, иә. Иншалла жақсы нәрсе айта берек те, шақыңызға. Дайынсың ба ондайға? Болашақ. Үйленіп алсаң да, махырға сенден 70 миллионның көлігін сұрайды. 30 жылдан кейін, 20 жылдан кейін алып беруге біз бірге көтереміз. Ақнұр, ол нәрсені алып бере алмай қалса, ол аманат болған. Кішкене мойнында қалады ол дүние. Жаңағы 3 жылдың ішінде қамтамасыз ететін дүние болу керек деп айттың ғой, демек Ақнұрды қамтамасыз ету үшін жылына бір 22 миллион теңге қажет сияқты. Жарнамадан кейін жігіт бұл жағдайды қабылдай ма жоқ па соны білеміз. Алыстамаңыз. Махырдың жобасын естігеннен кейін Әділжан студиядан шығатын есік қайда деп іздеген сияқты ғой деймін. Білмеймін енді, білмеймін енді 70 миллионның төңірегіндегі бір көлік. Мен айтайыншы, яғни, 70 миллион елестетші. Сен өміріңде 50 миллионды қолыңда ұстадың ба? 1 миллион хотя бы. Жоқ, 50 миллионды қолыңда ұстадым мен, 50 миллион. 50 ұстаған жоқсың, иә? Бірақ ол 70 талап етті. Жоқ, мысалға былай ғой. Егер мені қолдап айтады ғой, бақытты боламын емес, бақытты қылам деп келеді ғой енді. Сондай жағдайда қолда барын салып, енді маған қолдау көрсет, жанында бар кезде, енді дүние ғой ол. Дүние қолдың кірі, бар кезде де, жоқ кезде де бағалап, жанында жүрсе, жағдай менше алып берем. Жоқ, оның бәрін біз түсінеміз ғой, бар кезде де, жоқ кезде де, бірақ деген адам деген кішкене шынымен аспанда емес, реалистично қарасақ 70 миллион ол слишком. Енді Даниярға жақ қарсы болып отқам ғой. Сен YouTube материалдық тұрғыда деген сияқты. Енді Данияр түсініп отыр, егер мен жақсы көріп қалған қыз, мен маған 70 миллион бірдеңе десе, мен қоя қойшы деп айтушы едім. Жоқ, мен таңғалып отырғаным, махр деген жалпы 6 ай мен 1 жыл көлемінде негізі орындалу қажетті. Ал сен кәдімгідей келмей жатып атылып отырсың, жігіттің жағдайына кәдімгідей қарап отырсың. Мен мына жерде қатысушыларға таңғалып отырмын да, кеше бүгін маска киіп отырсыңдар кейбір қатысушылар. Кеше мысалға мынандай жағдай болды. Шынар ортаға шыққан кезде, жігіттің жағдайын айтқан кезде кәдімгідей шеттетіп оған атылып отырды. Ал бүгін Ақнұрға сонда Ақнұрдан қай жер кем деген сұрақта, не себепті сендер Ақнұрға айтпайсыңдар сол әңгімені, не себепті сендер Шынарды бөлектейсіңдер, мен соны түсінбей отырмын. Неге? Жоқ, кеше қарашы, мен неше күннен бері осы тақырыпты айтамын да, неге Шынарға керегіне сендер сондай оқып қаласыңдар? Аттарын айтшы, именно кімдер сол қасы? Сол, сенен басқалары дейікші, иә, сенен басқалары. Аружан мысалы. Мен ортада отырған кезде ақша мәселесіне Шынарға ештеңе деп айтпаған болатынмын. Қызында өзінің назы болады деп мен ештеңе қарсы айтқан жоқпын Шынарға. Одан кейін айт кетерім, иә, қыз өзінің сұрауы болады. Ақнұр мына жақта жігіттің жағдайына қарайсың, иә, ол махр орындалмаса ол білесің, иә. Мысалы, егер жігіт жақсы... Одан бөлек қалың мал бар, естен шығар ма?
Ол екеуі екі түрлі ғой. Қатысушылар өтініш біреу сөйлеп атқанда бөлмеңдерші, мына жақта өз арасында сөйлеспейсіз. Тоқтаңдар, сөйлеп атырмын ғой, Еркебұлан. Айғалай беріңізші, не, шынды адам болса байғалай беріңіз. Мен сөйлеп атырмын, мен ойымды бөліп атсын қазір. Бөліп атсын. Одан кейін айтарым мысалға, егер де сен айтсаң, квартира десең, жігіт жақсы, жақсы жұмыста жүріп атса, сен жалақысына қарап, екеулерің уже жүріп-жүріп, кәдімгідей бәрін білетін болсаң, квартира деп айтсаң, нормально, бірақ 70 миллион деген енді артық. Одан кейін Даниярға айтарым, сен қыздардан чего ты хочешь, чтоб қыздар саған тоже ақша беретінде, или что? Қыздардан ақша керек емес маған. Мен әйеліме бәрін. Данный момент, ол просто айтып жатыр, жасылыққа балап айтай берейін де, шақмырса деп болады. Шынмен де, жоқ, шынмен де, мысалы, Данияр, сен айтып отырсың, анау, мынау деп, мысалы, Әділжанға ханшайым керек, поэтому ол Ақнұрға кеп отыр, а саған просто повар қатын керек болды, тамағыңды істеп отыратын. Ол қайдан білесің, ертең мысалы, міне, үйіне келін болып барады, ол тамақ істей алмаса не қатын болмайды деген сөз емес қой, неге өз қыздарымыз өзіміз төмендетеміз. Мысалы, ертең ол мотивациясын береді, жаңа Кореядан кеп атқан товар, может, екеу бірге көтеріп, жақсы жағдайға жетіп, үйіне ертең даже повар жалдайтын жағдайға жеткенде не тұр? Дұрыс қой, ол сен әйелің просто үйде, сен 50-60 мыңға жаңа таксовать еткен ақшаң бар, кино ғой, кім? Әйелің күнде тамақ жасай береді, сондай өмірді қалайсың ба сен? Сұрағың біте ме, бітпей ме? Сен сұрақ қойдың ба маған, не сенің? Мен айта салайын. Жоқ, сол ғой, сен де тұрып, сен қазір просто бүйтіп отырсың да, мақтар сен, дым істей алмайсың ғой, сен дайын асқа тыққасы қызсың. Сен деп түсіріп отырсың да оны, сен не істей аласың деп, істей алатын заттар. Енді өзің ойлашы, байға тиет, дайын жерге барады, 70 миллионның товарын алып алады, оны сатып алады да, ол үшін бұлай ақ өмір сүре бермей ме, тамақ ішсемей ештеңе істемей ақ. Бұлардың пландары сол. Данияр, сен алайын деп отқан жоқсың. Бұлардың пландары сол міне. Данияр, сен алайын деп отқан жоқсың. Сол сатып, сөйтіп бизнес жасайды да бұлар деген. Жұмыс істегісі келмейді. Сондай қыз дейсің ғой. Біреуден 70 миллиондық көлікті алып алмайсың ғой, екіншісіне. Енді сен жақсыға жорып отырсың ғой, әрине керемет, бірақ енді сен бәрібір ойыңдағыны айттың ғой. Мен бір жылда алып беру керек дегенді білген жоқпын. Если бір жылда алып беретін болса, бриллиантовый комплект сұрап тастайды. Алып берген болған күннің өзінде сондай бағадағы нәрсені сұраудың өзі ұят просто. Біздің Қазақстанда тұрамыз. Сендер көрдің ба, сен неге әлі адам өсу үшін жақсы нәрсені мақсаттау керек? Болашағың жақсы болғанда несі тұр? Жұп болып та көтерілуге болады. Болашақ күйеуің әйелің. Сенің өзі дүние қорлығында қазір дәлдеп қой, жігіттің көңілі қалқалы мүмкін бірден. Отырып алып айтыңыз, машина жоқ, көлік жоқ, әшейін просто автобуспен жүретін қарапайым ғана жігіт болса, махаббатымен жоқ. Жасың уже 23-те, бір 18 жасар қыз айтса, қазір 22-де қамыр илей алмайсың ғой. Жасың 23-те қамыр илей алмайсың ғой, жаным, жасың 23-те уже. Жоқ, сен Ерке, бұқараның жасына келдің ғой уже. Тамақта қамырдама проблема бар. Жоқ, Ерке, бұған сен қазір та, әйел адамның элементарный білетін дүниелерді сен білмейсің. 15 минутта жасап беремін. Андайды қосып қой, видеоңды жасап беремін. Одан да маңызды дүниелер бар, бір нәрсе қарашы. Еркебұлан, сен Даниярға атылып отырсың да, қазір бұл қиялданып кәдімгі 70 миллионның автокөлігін сұрап отыр. Өмірге кішкене шынайы қарасаңдаршы, ол өтірік нәрсе ғой, Алтай уақытысында. Оны қайдан тауып береді? Махаббат саған 70 миллиондық көлік десе. Қиялмен айтудың аймен қажет жоқ қой, өзіңе сатресті жетіп ал. Болашақта 70 миллион қазір бермесең тимейін деп атқан жоқ. Ол просто айтып жатыр. Қазір махырда или мешітте отқан жоқсыңдар. Қазір сұрап отыр, ол сұрақ қойылды ғой. Сен махырға не сұрайсың деп. Алтай уақытысымен бір жыл уақытысында оған тауып беру керек, қайдан тауып береді? Ақшаңды ақымақ емес ол, реально 70 миллион сұраса, ол да бұрып кетеді, жынсың ба? А? Қалай, қалай, қалай? Жоқ, жаңа айттыңыздар ғой, типа ажырасу үшін ол нәрсені алып беруге, әйтпесе ер азамат күнәға батады дедіңіз. Ал қымбат көлікті алып беремін деп еңбектеніп жүргенше уже уақытымыз да кішкене өседі ғой, ажыраспау үшін. Одан да сен бүйтесіңші, ол жігіт алып бере алмаса, бірақ тұрмысқа шыққасын жігітті ақырындап айтып үйдің документін өз атыңа оформлять ете алмайсың ба? Сонда сенің ойың мына жерде тек қана байлық үшін тұрмысқа шығу болып тұр. Өзіңе байлығын өзіңе қарай. Сендер уже Ақнұрды үйлендіріп, ажырастырып, уже баланы тудырып, ана жерде не тұрсыңдар ғой? Стоп. Махаббат сенен 70 миллиондық көлік сұраса, алып бересің бе махыр дейсің? Ассалаумағалейкум баршаларыңызға. Бір кішкене жастық шақты еске алып, көрермен ретінде өзім сезінейін дедім, болмады, жарайды енді. Жалпы енді бұл жерде өзім ойымды айтатын болсам, сарапшымын ғой мен ол жерде.
Негизинде Даниярдын айтып аткан сөздөрүн баарына жан бар негизинде. Я үйлөнөсүн, үйрөнүп кетесин, бирок үйлөнгөнгө дейин сен өзүң үйрөнөтүн болсоң, сол затын баарын кийин келин болуп кеткен кезде эч кандай сөз эсинбейсин, баарын өзүң жасап, энең алдында кызмет этип жүрөсүн да. Сол жак сосын махыр дейтиндей булай. Жалпы экилерин биринчи таанышпасыңдарчы. Жаңа гана келди, уже 700 миллион, 80 миллион. Сен кысырактан кашпа, өзүңө алып бересиң бе, жок па? Биринчи, экинчи кеше кадимги өткөн күндөр эске түштү кой дейм, э, актордун аркасында. Я, я. Сторисинде. Жо, булай жалпы энди махырга бир 70 миллиондук зат сурайт деген кызды эсметтим. Жок, Нурлан, сен булай айтсай, армандар орындалады, когда максатын айкын болганда деген сыяктуу го. Агыр да сол го, армандап отур, мүмкүн арманы орындалат, өзүң сыяктуу, өзүң де армандап. Сен айтпакшы, кайдан табып алдың актер? Жо, булай энди бул жерде бекитилип кетет, сурасаң бүттү уже мойнунда кетет ал нерсе. Жо, бул битемде карашы бит, отурмай энди ол. Мен көрөрмөн болуп келдим, көрөрмөн көрмөйдүм бир бракс, немен келдим бир сөйлөшүү максатында там өнөрүн көрсөтүүгө. Мен бирок энди келдим, отурдум. Бул жерде энди жанрдын сөзүн аматтым маган. Ялмайсың ба дейт, көрөрмөн болуп отурууга. Сонда мен ялым керек болсо, көрөрмөн болуп отурган ба? Ят го деп айттың го сен? Жок, мен ят деп ондай катты маанада айткан жок. Мен ойнадым, ойнап тийиштим, Нурланга таң аткалы тийиштим жүрмүн. Көрөрмөн түсініксіз болып жаткан шығар. Кеше Акнур жанагы Нурланга кадалгандан кийин кадимги ал онда мен сенин кадалган жерден кан алайын деп мындай бир кызык акпаратты жарыялады. Таныдыңыздар ма деп мына жерде коюп коюпту. Биринчи маусымдан Серикбол Сайлообектин ән чыркап жаткан жеринде ортада Шынар мен Ислам қателеспесем. Және кім таныды деп мына жерде қайта-қайта Нурландың апарық болған кезін көрсетіп 2-3 мәрте көрсетіп жатыр. Демек Нурлан бізде бірінші маусымның көрермені болған сияқты. О, Бека да мына басақта билеп жүр мына жерде. Демек сен, я? Мына баланы танимыз, я? Жоқ. Мен келмедім де, ойбай жоқ деп айтқан жоқпын, я, келдім. Мен айтып тұрмын ба, бұл жерде негізінде келген мақсатым былай болған. Мен ол кезде кішкене өнерге жақын болып жүрдім ғой. Пародиясы бүйтіп-бүйтіп сол ойлаған, мен келіп сөйлесіп кішкене өз өнерім көрсетемін ба деп, сонымен осы жақта отырып, сонымен отырдық. Демек хайп іздеп келдім. Мен жоқ, бұл жерде хайп, ол кезде былай ғой. Мен Аманғали Сыпайбек шығып жүрді. Менде сол кезде жануарлардың дауысын салып жүретін. Қазір де кішкене кішірім болды. Соны дамытқым келіп мен бүткіл жерге барғам. Бұл жерге де келдім. Театрға да бардым, базар жоққа. Бүткіл жерлерге барып көрдім. Мен осындай өнерім бар, көрсетейінші деп. Бірақ өкінішке орай олай болған жоқ. Сонымен өшіп қалды сол жақ. Бұл жерде қызық нәрсе. Бұны дейтін махаббаттар алаңына келіп іздейді екен да, бұл несін дейтін. Дұрыс айтып отырмын ғой, армандарың. Сен 7-де отырсаң да, 8-де отырсаң да, мақсатыңа жеттің деп қараймыз негізінде. Отыра бер солай. Жоқ, енді сендерге ұят па ол? Ят, мен ят дедім ба не? Просто сенің ауыз мақтан тұтып алатын осындай жастар болу керек. Арман қойған кезде соған жетпейінше бас тартпай көрек, мақсатына жетіп отыр. Сенің ауыз Нұрлан мақтап отырмын бұл жерде. Қандай мақсат түбіне оның? Қатысушы болды ғой. Маған емес, қатысушы болды ғой енді. Қатысушы болу үшін көрерменнен бастау керек. Енді жай-жайдан бастап тұр ғой, біліп тұр ғой қай жерден бастау керек екенін. 5 жыл бұрын, 5 жыл күтті. Қалай біз кенже батырды бағаны беріп алған жоқпыз. Дайындалған ғой, кәдімгі үйде жағытып, дайындалған. Еңбек кетті маңдай тер. Бірақ мына жерде енді Нұрлан өзінің мақсатын кәдімгі аффирмация жасап студияға келіп қарап отырды да, енді қатысушы болып отыр дегенге келтіріп отыр ғой. Мен де болашақта бай болу үшін махырға 70 миллион теңге сұраймын дейді. Яғни 70 миллионның көлігін. Мысалы, махаббатты шын жүрегімен жақсы көрсең, мен бұл қызды алмасам мен үйленбеймін деген нүктеге келсең, ал ол келді де айтты, мысалы, махырға осындай көлік сұраймын деді. Сен тастап кетесің ба? Жоқ, былай жалпы бүйтем. Иә, мен саған махырға көлік алып беремін, ол көлік менің атымда болады. Мен саған сұрақ қойып жасап сенің атыңда болса да, егер мысалы анау мынау жағдайлар болса, ол көліктің жартысына құқылы ғой әйелің. Онда мысалы Ақнұр саған мысалы айтса, иә Әділжан, бопты сол көлікті алып беремін, бірақ бүкіл жаңағы екеуміз қол жеткізіп алған дүние мүліктердің бәрін менің мамамның атына жазамыз десе. Мамасының атына ма? Иә. Жазамыз ба? Иә. Енді өз атыма да жазам. Жоқ, мамаңның атына жазған дұрысырақ. Иә, мамасына жаза берейік. Жалпы бұндайға қалай қарайсыңдар қыздар? Мысалы, күйеулерің бай, бәрі күшті, бірақ бүкіл дүние мүліктері жаңағы ата анасының атында, өз атында да емес. Әдейі жазбайды. Ол дейтін дұрыс емес нәрсе сияқты, өйткені
көп жағдайларда ерлі-зайыптылар ажырасқан кезде мүлікті тең жарты бөлет. Сондықтан қазіргі ер адамдар қатты пысық болып кеткен сонша мамасының атына өткізіп қоятын болғанда, сондай мүліктерін әйеліне ештеңе бермес үшін ол дұрыс емес сияқты. Ал сен сонда не істейсің? Әй, енешке жоқ сенің атына жазбаймыз дейсің ба? Енді сол нәрсенің арқасында ене мен келіннің арасында көп ұрыс болады ғой. Және де ешкімнің атына жаз деп айтуға құқығым жоқ. Мысалы, күйеуіммен бірге жеткен нәрселерім болса, үй болса, күйеуіммен бірге не істесем, күйеуімнің атында тұрсын ол ешқандай. Кімнің атында болу керек? Күйеуімнің атында болу керек. Тең болу керек мен ойымша. Мысалға, сіздің мамаңызға тимесін, сіздің мамаңыз жайлы емес. Просто мен өз пікірімді білдіргім келіп тұр. Мысалға, былай болып кетуі мүмкін. Ененің атында болады да, мысалға, сені басқарыпшы, айналайын келін, затың жанында кете бер деп. Сондай нәрселер айтқан кезде обидно болатын сияқты да. Бір қорқытып ұстапшы, дүниеде мысалға сен дымсыз кете бер деген сияқты бір ұрыс керісеші, сөйтіп доминант болып кетсе ол дұрыс емес деп ойлаймын. Бірақ ене автоматты тұрғыда доминант болады ғой отбасында. Жоқ, енді мен ата-ана менің атыма жаз, мен дүнием демейді, өзім табам өзім атымды. Болды. Ал мақырды анаңыздың атына жазасың ба? Жоқ, енді мақырды бұл енді Ақнұр түсінбей қалды ғой, болашақта деп ойлап қалды да. 30 жыл, 20 жылдан кейін қол жеткізсек деп ойлап қалды. Бірақ қыздың дәмесі зор, оны байқадыңыз ғой, иә? 30 жыл, 20 жыл болсын. Дұрыс, армандаған дұрыс қой енді. А, ол сізді қорқытқан жоқ? Жоқ, мен де мысалы армандайтын. Айқандай керемет. Демек таныстық сырласу кафесінде жалғасады ғой? Иә. Шығарып салайық.